Саламатсыздар ма әріптестер? Үздік сандық білім ресурсы 2021 байқауына қатысушы Серғалы Толыбеков атындағы номері 3-ші IT мектеп лицейінің география пәні мұғалімі Шопанова Нұрсұлу Аманжолқызы. 3-ші IT мектеп лицейінің 7-ші Б сынып оқушысы Серемет Жанел. Тақырыбымыз туған өлкенің флорасы мен фаунасы туралы таныстырамыз. Географиялық орны бойынша Қызылорда облысы Арал теңізінің шығысында, Сырдария өзенінің төменгі ағысында және Тұран ойпатында орналасқан. Қазақстанның бірнеше облыстарымен шектеседі. Оңтүстік шығысында Оңтүстік Қазақстан облысымен, солтүстігінде Қарағанды, солтүстік батысында Ақтөбе облысымен және оңтүстігінде Өзбекстанның Науаи облысымен шектесіп, жер көлемі жөнінен республика бойынша 4-ші орын алады. Өлкеміздің табиғаты алуан түрлі әрі бай, облыстың едәуір бөлігін құм басып жатыр. Барсакелмес қорығы 1939 жылы ұйымдастырылған, құру мақсаты, яғни ақбөкен мен қарақұйрықтарды қорғау мақсатында құрылған. Қорықта қазіргі таңда 250-ден астам ақбөкендер, яғни қызыл кітапқа енгізілген. Қызыл кітап 1978 жылы жарық көрді. Қазақстанның қызыл кітабы, яғни сиреп бара жатқан жануарлар мен өсімдіктерді қорғау мақсатында ұйымдастырылды. Қазақстанның қызыл кітабында тіркелген жануарлар 5 санатқа бөлінеді. Жойылып бара жатқандар, саны азайып бара жатқандар, сирек кездесетіндер, белгісіз түрлер, қалпына келтірілетін түрлер болып. Қызыл кітаптың қара, қызыл, сары, жасыл, сұр, ақ түсті беттері болады. Қара беттерде жануарлар мен өсімдіктердің жойылып кеткен түрлердің тізімі беріледі. Теңіз, яғни сиырын айтуға болады. Қызыл беттерде жойылу қаупі бар жануарлар мен өсімдіктер тізімі беріледі. Яғни ілбісті айтуға болады. Бұл жануар, яғни әлемде жойылып кету қаупінде тұрған жануар болып саналады. Қызыл кітаптың сары беттерінде саны тез азайып бара жатқан жануарлар мен өсімдіктер әлемінің өкілдерінің тізімі берілген. Ақ беттерде қашанда саны аз болып келетін жануарлар тізімі берілген. Мысалы, көк кетті айтуға болады. Кітаптың сұр беттерінде тіршілік ету ортасына қол жеткізілмеген түрлер тізімі жатады. Оған жылан, яғни анакондалар жатады. Жасыл беттерде жойылып кету қаупінен аман қалған жануарлар мен өсімдіктер жатады. Мысалы, құндызды жатқызуға болады. Өлкеміздің флорасы мен фаунасын Серемет қызы Жанел таныстырады. Туған өлкенің фаунасы мен флорасы. Әр елдің ғажайып өсімдіктері туралы көптеген кітапта жазылған. Мысалы, ең биік ағаш эвкалипт, ғажайып кактустар, кокос пальмалар және тағы да басқа. Бірақ менің де өлкемде еш жерде кездеспейтін өсімдіктер бар, және де мен оларды мақтана таныстырамын. Өлкеміздің табиғаты алуан түрлі, әрі бай. Жусан, бетеге, адыраспан, қамыс, тал, тораңғы және тағы да басқа өсімдіктер өседі. Құм арасында өсетін жусандар, дүзгіндер мен құм төбешіктерінде сексеуіл, жыңғылдар, теріскен, жусандар мен бекіген. Өлкемізде жануар әлемі алуан түрлі. Және де оларға ақбөкен, қасқыр, түлкі, қарақұйрық, құлан және тағы да басқа жануарлар тіршілік етеді. Ал құстардан бүркіт, қаршыға, үйрек, қаз және тағы да басқа құстар жатады. Ал балықтарға алабұға, сазан, жайын, бекіре деген балықтар жатады. Барсакелмес мемлекеттік табиғи қорығындағы орман алқабы 41,5 мың гектар жерге созылып жатыр. Ол жақта 25 сүтқоректі тіршілік етеді. Олардың ішінен бірнешеуі дүниежүзілік қызыл кітапқа енген. Біріншісі құлан, ал екіншісі қарақұйрық. Және де сонымен қатар мұнда өсімдіктердің 354 түрі, ал құстардың 178 түрі мекен етеді. Бүгінгі күнде құландардың саны 230-дан асқан. Бұл жануарлардың бұлай күрт өсулеріне қасқа құлан аймағында жайылым алаңдарының көбеюі және тұрақты таза су көздерінің көбеюі себеп болады. Енді қорыта келе, мен өзімнің туған өлкемдің флорасы мен фаунасын өте бай әрі ерекше деп айта аламын. Себебі қорғауға алынған өсімдіктер мен сирек кездесетін жануарлар дүниесі экологиялық
экологиялық апат аймағында орналасқан. Осы әлемдік табиғат қорғау ұйымын алаңдатады. Және де менің ойымша тірі сирек кездесетін жануарлар мен өсімдіктерді қорғау әрбір адамзаттың парызы деп ойлаймын.